Екінші дәріс. Жер қойнауын кешенді игеру кезіндегі ресурстарды үнемдеу мәселелер. Дәріс жоспары. Бірінші. Ресурстарды үнемдейтін негізгі бағыттар. Екінші. Жер қойнауын кешенді игеру. Ресурстарды үнемдейтін негізгі бағыттар. Ресейде сондай қорғасын мырыш, құрамында алтын бар және көптеген басқа да кендер мен шашылған кендерді қайта өндеу қалдықтарының жүздеген миллион тоннасы бар. Минералдық шикізат кешенінің қазіргі жай-күйі, сондай минералдық ресурстарға бағаның күрт ауытқуы, банк мөлшерлемелерінің өсуімен 24-26%-ға дейін ұштасқан инфляцияның жоғары деңгейі, өндеуші салаларды пайдалану деңгейінің 30-40%-ына дейін қысқаруы, ірі тау-кен өндіруші компанияларда да қолжетімді несиелік қаражаттың жетіспеуі. Салық салудың қазіргі заманғы жүйесі жағдайында әлемдік жүйедегі дағдарыстық құбылыстарға байланысты нашарлап бара жатқан минералдық шикізат кешенінің қазіргі жай-күйі негізгі құралдардың толық тозуына және ескірген технологияларды қолдануға жақын кен орындарының баланстық қорларының елеулі бөлігін игерудің табыстылығына алып келді. Бұл жай-күйді сақтау, сондай-ақ жаңа геотехнологиялар мен техниканы игеру үшін талап етілетін инвестициялар мен қаражаттың болмауы тау-кен өнеркәсібінің әлеуетін пайдалану деңгейін күрт төмендетеді және оның өнімінің номенклатурасы, сапасы және құны бойынша әлемдік нарықта бәсекеге қабілеттілігін қамтамасыз етпейді. Бұл жағдайда жер қойнауын кешенді игеру кезінде ресурс үнемдеу мәселелері ерекше маңызға ие болады. Оның негізгі бағыттары қалдығы аз, ресурс үнемдеуші технологияларды құру және техногендік және табиғи техногендік минералдық ресурстарды пайда болу кен орындары, қуыстар және тағы да басқа кешенді игеруге тарту. Ресурс өндіру тұйық технологиялық циклда барлық георесурстарды игерумен кәдеге жаратудың құрамдастырылған технологиялары негізінде жаңа басым тау-кен техникалық жүйелерді құру. Енді тағы да айтып кететін жағдай, жаңа айтып кеткен жағы нелерді жақсарту үшін, жаңа көрсеткіштерді жақсарту үшін жаңа кешенді игеру деп жер қойнауын. Кешенді игеру дегеніміз енді ол деген жаңа тек қана енді кеннің өзін ғана емес, кеннің айналасында, үстінде, астында кенсі жыныстар бар. Соның құрамында кейде болады жағы кондицияның аз, төмен, кен болуға мүмкін. Соның бәрін жағы қалдықсыз өндіріп, жағы жер бетіне шығару. Жағы кенсі жыныстарды болса, құрылыс саласында пайдалануға болады. Мысалы, екінші, оны жағы толтырма ретінде пайдалануға болады. Тағы да басқа енді. Ал егер жағы құрамында жағы минералдың мөлшері кондициясы төмен болса, оны тіпті жағы жердің бетінде қоймаға жағы оны жинап, қоймалап, келешекте оны пайдалануға болады. Пайдалы қазылымдардың салыстырмалы жақсы сапасы бар ірі жер үстіне жақын кен орындарының сарқылуы үлкен тереңдікте ірі кен орындарының құрамында құрауыштары бар аз орташа кен орындарын игеру, құрамында құрауыштары көп ұсақ кен орындарын, оның ішінде техника мен технологияның даму деңгейіне байланысты әзірленуі бұрын экономикалық тұрғыдан орынсыз болатын, қол жеткізу қиын аумақтарда
тарту қажеттігін туғызады. Бұрын игеріліп жатқан кен орындарында баланстан тыс және жоғалған қорларды пысықтау тау-кен кәсіпорындарын құру үшін Ресейдің шельф аймағының теңіз минералдық шикізат базасын игеру, техногендік кен орындарын игеруге кеннен тарту және тағы да басқа талап етіледі. Тау-кен ғылымдарына осы мәселелердің пайда болуына байланысты тереңдік құбылыстары мен табиғат заңдылықтары, табиғи және техногендік геожүйелердің қасиеттері, технологиялық үдерістер туралы жинақталған білім негізінде жер қойнауынан пайдалы қазылымдарды алу мен өңдеудің жаңа геотехнологияларын және кен орындарын игерудің жер асты ашық және аралас тәсілдері кезінде кәсіпорындардың жұмыс істеуінің жоғары экономикалық деңгейін арттыру қажет. Бірінші кестеде неке бейнеленген. Енді бұл бірінші бұл кесте мен жаңа атау георесурстарды игеру мен кәдеге жаратудың басым технологиялары алғашқы сабақта да біз осы туралы осы георесурстар кестесімен біз таныстық. Бүгінде осыған біз осы кестеге жүгініп отырамыз үнемі біздің жаңағы дәріс барысында. Бірінші кестеде ұсынылған аз қалдықты ресурс үнемдейтін және ресурс өндіретін георесурстарды игеру және кәдеге жарату технологияларының көпшілігін соңғы 20 жыл ішінде жарияладық, бірақ жеткілікті қаржыландырудың болмауы, соның ішінде онымен байланысты қуатты пәнаралық шығармашылық ұжымдарды қалыптастырудың мүмкін еместігі бір жағынан ғылыми және инженерлік кадрларды арнайы даярлау, екінші жағынан әлі күнге дейін олардың едәуір бөлігін әзірлеуге және кеннен іске асыруға мүмкіндік бермеді. Жер қойнауын кешенді игеру академик Николай Васильевич Мельниковтың 60 жылдардың аяғында, академик Агошков Михаил Иванович 20-ші ғасырдың 80-ші жылдарының бірінші жартысында, ресурс өндіру академик Трубецкой Климент Николаевич 1990-шы жылдар жер қойнауын сақтау, оларды ғылым мен практикаға одан әрі дамыту және іске асыру пайдалы қазылымдарды табиғи кен орындарын игеруден және оларды өңдеуден жер қойнауының барлық басқа ресурстарын жер қойнауындағы табиғи және адам құрған қуыстар өңделген кеңістік техногенді кен орындары тұщы минералды және термалды сулардың тереңдік көздері жер қойнауындағы ішкі және сыртқы қуыстар игеруге дейін оның қызметі салаларының ұлғаюына байланысты жер қойнауының тереңдігіне жер қойнауының терең жылуы және тағы да басқа тау-кен ғылымдары тұжырымдамасының неғұрлым түбегейлі өзгеруіне әкеп соқты. Енді көрдіңіз, енді бұны тарқатып айтсақ, осын айтқанды жаңағы белгілі енді Ресей ғылым академиясының енді ғалымдары Мельников Николай Васильевич, Агошков Михаил Иванович, Трубецкой Климент Николаевич, енді осы күнде енді Трубецкой Климент Николаевич ол жаңағы Мәскеу қаласында жаңағы ғылыми ізденіс институттың жаңағы басшысы болып енді жұмысын жалғастырып жатыр. Сіздер енді көріп отырсыңдар қандай мәселелер олар жаңағы айтылған жаңағы еңбек ғылыми еңбектерінде жан жақты қарап отыр ғой жаңағы жер қойнауындағы жаңағы сонымен біздер пайдалы қазылымды өндіру барысында енді тек қана кенді ғана емес соны қосымша ол су болсын ол жағы металдар болсын жағы баланстан тыс не болмаса жағы кондициясы аз жағы тұздар болсын әйтеуір кенсіз жыныстар болсын бәрін оны жаңа пайдалануға болады енді іске асыруға болады жағы 230 жылдан астам уақыт ішінде тау-кен ғылымдарын зерттеу пәні минералдардан бастап
Михаил Васильевич Ломоносов бойынша 1763 жылы пайдалы қазылымдарды игеру үдерістері Николай Васильевич Мельников бойынша 1952 жылы тау-кен өндірісінің технологиясы, техникасы, экономикасы және ұйымдастырылуы Ржевский бойынша 1981 жылы пайдалы қазылымдарды игеру технологиясы байыту және басқа да бір қатар тау-кен ғалымдары Агошков Михаил Иванович бойынша 1983 жылы техногендік өзгеретін жер қойнауына Трубецкой Климент Николаевич Каплунов Чаплыгин бойынша 1994 жылы дейін өзгереді. Осылайша тау-кен ғылымдарын минералдардан үдерістерден игеру және байыту технологияларынан жердің техногендік өзгеретін жер қойнауына дейін зерттеу пәнінің сандық және сапалық өсуін ретке келтірудің терең тарихи философиялық үдерісі болды. Назар аударғандарыңызға рахмет.